Спорт халықпен бірге. Жаңа жыл қарсаңында Қазақстанның жекпе-жек қауымдастығы осындай қайырымдылық акцияны қолға алды. Спортшылар 50-ден астам әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен атына қамқорлығынсыз қалған балаларға сыйлық таратты. Не все имеют возможность заниматься спортом, к сожалению, даже... Өкінішке қарай, балалардың барлығы бірдей спортпен шұғылдан алмайды. Тіпті сау баланың да дене шынықтыруға жағдайы бола бермейді. Өйткені ол тым қымбатқа түседі. Бірақ осындай спорт қауымдастықтарының көмегімен оларға көмек беруге дейін қойылып жатыр. Осы санаттағы азаматтарға, балаларға үкімет тарапынан көбірек көңіл бөлініп, әлеуметтік қолдау көрсетілсе дейміз.